Қостанайлықтар азық-түлік қорын барынша қамдап алды. Былтыр көктемде кейбір тағам түрлерінің бағасы күрт көтерілгендігі мәлім. Енді ондай өсімге жол бермеу үшін тұрақтандыру қорына өткен жылға қарағанда 4 есе көп картоп, 2 есе артық ет сатып алынды. Оның сыртында алғаш қырет сүт, сары май қоры дайындалды. Жалпы бұл мақсатқа 600 миллион теңге жұмсалған. Қолда бар азық-түлік қоры келер жылдың шілде айына дейін жетеді дейді сала мамандары. Весной, как вы знаете, наблюдался ажиотажный спрос вот на картофель. Көктемге картопқа сұраныс туындады. Ақпан наурыз айларында сыр еті қымбаттап кетті. Сүт өнімдерінің де тапшылығы байқалды. Биыл ондай жағдайлардың алдын алып отырмыз. Қазіргі тұрақтандыру қорындағы 3,5 мың тонна азық-түлік жаз мезгіліне дейін бағаны тұрақты ұстауға толық жетеді.